В 20-м туре ворота Иртыша завоевал место играть в старте. Ну все, у нас свисток прозвучал. И мы, конечно, правый фланг, где действует 34-й номер Антоний Кржабко. Именно через него действуют атаки. 8-й номер капитан Матвеевский сейчас передает центр. Есть возможность ударить. И 1-0. К сожалению, на 8-й минуте наши пропускают вот такой вот красивый гол. Отлично здесь. Марек Матвеевский, смотрим повтор этого эпизода. Здесь, смотрите, он отыграл. В центре был отыгран Абдулай Диакате. И спокойно, с запасом времени, 8-й номер, капитан команды «Молодой Болеслав». Просто не берущийся удар для Дмитрия Непогодова. Здесь ничего не смог противостоять наш основной вратарь. Подстар. Ресурс. Стар. Сидерка. Курсит. Уке. Ресми. Гепсен. Забывай. Тамаша. Вот он. Казахстан ұлттық телеарнасы қайраттың ойынын көрсетті. Ал бұл шымкенттіктердің голды соғатын тамаша мүмкіндік еді ғой. Және бейімделген ғой. Ал дәл қазіргі шымкенттіктердің бұлай еркін көрсетіп ойнай алмауына себеп чехиялықтардың дәл осындай ұстанымы. Және төреші не дейді? Төреші, құрметті көрермен, Непогодовтың айбалаңында тәртіп бұзылды деп есептейді. Бұл жерде төрешімен қанша даулассақ та біздің бәрбір абыройтыға қоссақ. Пенальти. Сонымен Камличенко Непогодовқа қарсы. Және Непогодов допты тоса алған жоқ. Я өкініштен өзегіміз өртеніп отыр. Чехиялық команданың ойыншыларының бүгін кездесудегі тактикасы қазірше. Мен екінші таймның басында кімді алаңға шығаруға болады? Барлығын ақылдасып, кеңесіп шешу керек. Мысалға тоқтан түсінік қалыптасқан ғой, бірақ та Турияның қорғаныстағы ойыны бүгін керемет. Байқадыңыздар ма? Бірде бір мәрте шабуылға шыққан жоқ. Есесіне қорғаныстағы әріптестерінің жанын тындыруда. Ал бұл жерде біз құрметті көрермен Алексей Щеткиннің соққан голына дән ризамыз. Бұл жерде гол соғылды, гол есепке алынуға тиіс. Біз айттық қой, бірінші таймда бізге есепті теңестіруге тырысу қажет деп. Әлі де бірнеше минут уақыт бар. Міне Шымкенттің орталық стадионы. Есеп 1-2. Бірақ та біз есепті теңестіруге жақынбыз. Алексей Щеткин қатарынан екінші кездесуде гол соқты. Тағы да қайталап көріңіздер. Быстров асырған пас. Қорғаушылар мен қақпашы орнынан шығу кезінде сәл асығыстық танытты. Темірлан Ерлановтың пасынан кейін Щеткин бұл кездесуде қазақстандық клубтың алғаш голын соқты. Қауымды футболшылар өздерінің керемет ойынымен қуантатындығына сенеміз. Ерланов бұл кездесуде бір нәтижелі пастың авторы атанды. Темірлан және Бадибанга. Қандай керемет сәт, бірақ та гол соға алған жоқпыз. Егер дәл осы жол не Бадибанга, не Щеткин гол соққан кезде. Мен құрметті көрермен, бірінші тайм аяқталды. Міне біз осы кездесудің бірінші таймдағы ең қауіпті сәтті қайталап көрейік. Иә, Алексейдің бағыттаған добы бағанадан серпілген екен. Айып алаңында шымкенттік команданың ойыншылары өте ұқыпты ойнауда. Және бұл жолда допты айбалаңнан алып шығуға мүмкіндік өте жоғары. Дегенмен былай еркін қимылдатуға болмайды. Әттеген ай, дәл осы сәтте біздің футболшыларға допты ертерек өз айбалаңына шығарып берген жөн болушы еді. Морис Мишанович, сіздердің назарларыңызда бұл кездесудегі чехиялық команданың үшінші голын соққан футболшы. Ал біз бұл команданың жартылай қорғаушыларын таныстыруды бастасақ, 8-ші нөмірді Марк Матвеевский, 10-ші нөмірді Томаш Ладра, 12-ші нөмірді Михаил Губинек және 24-ші нөмірді Павел Буха. Шабуылшылар Николай Комличенко. Поднимает голову, будет кросс и... Отлично играет Такаш здесь в своей центре обороны. И здесь, смотрите, пенальти, дорогие друзья, пенальти. 55-я минута матча, Мирзат Миханович. Именно он, грамотно поставив корпус, не подпускает Кржабку к этому мячу и зарабатывает 11-метровый для нашей команды. Уже я запинаюсь. Простой, смотрите, ситуации. Да, ну, подставлялся, конечно, тоже Мирзат, но этот футбольный трюк теперь... И... Есть! Гол, дорогие друзья, 3-2! Есть еще время, идет вперед. Смотрим повтор этого эпизода. Разбег Диакате, конечно, угадал Ян Шеда направление мяча, но удар был настолько точный.